Бүгінгі таңда Жайық өзенінің тартылуы күйіп тұрған мәселе. Бұл түйткіл көп жылдан бері айтылып талқыланып келгенімен нәтиже жоқ. Осыған байланысты Оралда жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы дөңгелек үстел өткізді. Іс-шараға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен облыстық мәслихат депутаттары, эколог-сарапшылар және мемлекеттік орган өкілдері қатысты. Тақырыпты толығырақ әріптесім Лұқпан Елеу баяндайды. Жайық өзенінің алабы облысымыздың қалы шаруашылығы үшін ең маңызды жүйе құраушы табиғи нысан. Сондықтан тіршілік нәрімен қамтамасыз етудің негізгі көзі болып табылады. Жайық өзенінің жалпы ұзындығы 2428 шақырым болса, Қазақстан аумағында 1082 шақырымды құрайды. Сахмара өзені, ол жайыққа қазіргі уақытта судың 70-80% береді. Енді Жайық өзенінде Ресейдің мемлекетінің аумағында үш үлкен су қойма орналасқан. Ол жаңағы Верхний Уральская, Магнитогорская, сосын Ерекла су қоймасы. Ерекланың көлемі 3,2 миллиард. Биылғы жылы Ерекла су қоймасы 88%-ға дейін толтырылған болатын. Жайықтан су алуды жақсарту үшін Жайық өзенінің арнасының 66 шақырымын механикалық тазалау жобасын жүзеге асыру қолға алынды. Қазсушар мекемесі басшысының мәлімдеуінше, мердігері анықталып, топографиялық, геодезиялық жұмыстары жүргізілген. Жайықты сақтап қалуға қатысты екі жақты талқылау қажет. Өйткені бастауын Ресейден алатын нысанның түйткілі қос тарапқа да бірдей болуы шарт. Бұл жұмыстар кешен түрде қаралу керек, бірақ ресейлік әріптестер үнсіз отырған сыңайлы. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы мүшелері осы мәселеге қозғау салу үшін шараны ұйымдастырып отыр. Нақты ұсынысымыз бізде енді резолюция болады ғой. Сол резолюцияда не істеліп жатыр, не істелмеді, қандай алдыға қойып отырған мақсат бар. Істелетін программасы соған бізді тоже қатыстырса. Мына инициативный группа құрылып, сол инициативный группа жаңа комиссияның өзін қадағалап отыратындай сондай мен ұсыныс жасағым. Партияның облыстағы филиалы ұйымдастырған дөңгелек үстелге Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары да шақырылып, мәселені жоғары мінберлерден айтуды мақсат тұтқан. Енді тек қана Жайық емес, бірқатар мәселелер бар. Оның ішінде бізде күн тәртібінде тұрған экология мәселесінің ішінде бұл Каспий теңізінің тартылуы, оған себеп болып жатқан Жайық өзенінің үлкен өзенінің тартылуы. Енді бүгінгі біздің дөңгелек үстеліміз осының шешу жолдарына бір әкелет деп ойлаймын. Осы мәселені парламент төрінде көтереміз деген ниеттеміз. Әрінде біз бүгін мына облыс әкімшілігімен кездестік. Олар да бұл мәселеге бейжай қарамай отыр. Барынша бізге көмек сұрап, осы мәселені тездетіп, суды тиімді және дұрыс қолдану жағын қарастыру керек бізде. Жайық трансшекаралық өзені бассейнінің экожүйесін сақтау жөнінде Қазақстан Ресей комиссиясы бар екені белгілі, бірақ нақты жұмыстар баяу жүргізілуде. Соңғы 20 жылдың көлемінде жоғарыдан судың келуі төмендеп кетті. Оған климаттық жағдайдың күрт өзгеруі мен антропогендік фактілері себеп болып отыр. Себебі осы көрші елде осы 10 миллион кубтан жоғары 10-нан астам үлкен ірі плотиналар тоғандар салынды. Сосын гидроузел, біздегі шағанда гидроузел тұр ғой, мысалы 65 жылы шаған деп айтып жүргеніміз, это Чаган Деркульского водохранилища. Сонда асында не тосқау тұр, бөгет тұр. Гидроузел деп айтады. Осындай 80 салған ресейліктер. Бүткіл әлгі Жайықтың салаларына салып тастаған. 3000-нан 3100 земляных плотин деп айтып жатыр, сол небольшие насыпи дегенде. Соның бәрі де өзінің мысалы жағдайын жақсартуға, әлгі шаруашылыққа деген, балық аулауға дегенде. Дөңгелек үстелде өзге де экологиялық мәселелер талқыға салынып, ой пікірлер ортаға тасталды. Айтылған ұсыныстар хаттамаға толтырылды. Арнайы қарар қабылданып, барлық мәселелер назарға алынды. Лұқпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Қалибек Ақырап, Ақжайық, Ақпарат.